Бүгін Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің 80 жылдығы атап өтілді. Бұл уақыт ішінде білім ошағы 50 түрлі мамандық бойынша 50 мыңнан артық кадр дайындаған. Мерейтойлық салтанатты шараға түлектер мен өзге де университеттердің ректорлары, ғалымдар, білім саласының үздіктері қатысты. Оқу орнының ұжымын Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев құттықталды. Бұл күні еңбегі сіңген оқытушылар мемлекеттік және ведомстволық наградаларға ие болды. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті сонау 1937 жылы мұғалімдер институты ретінде негізі қаланып, 90-шы жылдардың басында университет болып қайта құрылды. 2001 жылы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті мемлекеттік мәртебесін алып, 2003 жылдың көктемінде білім ошағына академик Манаш Қозыбаевтың есімі берілді. Қазіргі таңда білім ордасы халықаралық талаптарға сай, 50-ден аса мамандық бойынша білікті кадрлар даярлайды. Мерейтой күні Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің ұжымы жүрекжарды құттықтау қабылдады. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев жоғары оқу орнының қол жеткізген табыстарына қысқаша тоқталды. Елді нығайту жолында университет зор үлес қосып келеді. Университет әр уақытта заман талабына сай кадрлар даярлап, қоғамды дамыту процесіне елді нығайту жолында бәсекеге қабілетті мамандар дайындауда. Университет білімді білікті мамандар даярлап, елдің солтүстік аймағында еңбек нарығына сай сұранысқа жауап беріп, үлес қосып отыр. Салтанатты жиында түрлі сала мамандарын даярлаған ұстаздардың еңбегі бағаланды. Білім саласына елеулі үлес қосқан университет оқытушылары министрдің қолынан еңбек ардагері медалі және Ыбырай Алтынсарин атындағы төсбелгіні алды. Оқу ордасының торқалы тойы барша солтүстік қазақстандықтар үшін ортақ мереке. Себебі басым көпшілігі өмірге жолдаманы нағы осы ұядан алған болатын. Бүгінде өңірімізде өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие беріп жүрген ұстаздардың 80% Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің түлегі. Мұны жиналғандарға өңір басшысы Құмар Ақсақалов атап өтті. Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті өміріміздегі жоғары білім беру жүйесінде өзіндік орны мен дәстүрлері қалыптасқан, облысымыздың және еліміздің экономикасын білікті кадрлармен қамтамасыз етіп отырған оқу орны. Жоғары оқу орны құрылған күннен бастап еліміздің тарихи дауымен бірге қайнасып, алдына қойған міндеттерді абыроймен атқарып келе жатыр. Әсіресе еліміз тәуелсіздік алған уақытта университет дамуында жаңа өзгерістер орын алды. Оқу орны балон процесіне, университеттердің ұлы хартиясына қосылу арқылы әлемдік білім кеңістігінің интеграциялану процесіне бет түседі. 80 жылдық мерейтойға орай түрлі жылдары білім ошағының дамуына үлестерін қосқан бірқатар жан облыс әкімінің құрмет грамотасына және алғыс хатына ие болды. Осы күні университеттің бұрынғы ректоры ғалым Қайыр Мұтанов ерекше ілтипатқа бөленді. Білікті басшыға Солтүстік Қазақстан облысының құрметті азаматы атағы берілді. Ғалым Қайыр Мұтанов университетке 90-шы жылдардың басында жетекшілік еткен. Сол кезеңдерде оқу ордасы ауыз толтырып айтарлықтай үлкен жетістіктерге жеткен. Бірнеше мамандық түрі ашылып, сәйкесінше оқу корпустарының саны көбейтіліпті. Бұл университетте мен 7 жылдай қызмет атқардым. 7 жыл ең қиын уақытта біз сіздермен бірге осы университетті үлкен деңгейге көтердік деп айта аламын. Қазір ол университет өзінің 80 жылдық мерейтойын атқарып отыр. Сондықтан барлықтарыңызды осындай үлкен ірі тоймен шын жүректен құттықтаймын. Қазіргі таңда отандық жоғары оқу орындарының арасында Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті жоғары беделге ие. Мұнда ғылыми техникалық парк, астрофизикалық обсерватория және аграрлық бақ бар. Жаңадан жобалар дайындадық. Бұл жобалармен біз Петропавл бройлер құс фабрикасымен келісімге, Бескөл құс фабрикасымен, сонымен мынау арқалық Мәуілт аудандағы сондағы қымыз өндіру саласында. Ол жобалар енді мынау мал азықтандыруда жаңадан шыққан биологиялық қоспа, хлорелла осыны қосу арқылы біз өнімділікті ұлғайтпақпыз. Осы күні жоғары оқу орнының ұжымын 80 жылдық мерейтойымен Манаш Қозыбаевтың жұбайы Сара Қозыбаева құттықтады. Салтанатты жиынға университет түлектері де қатысты. Оқу орнымызды ұмытқан жоқпыз. Институтқа 5 жылда, одан кейін 10 жылда, одан кейін 20 жылда кездесіп келіп отырамыз. Жиналамыз. Енді әлем елдің
түпкір-түпкірін Қазақстанның ғана емес, сонымен бірге Ресей мемлекетінің де қызмет жасап жатыр. Яғни нақты терең білім берген ұстаздар болып қызмет атқарады, жоғарғы оқу орындарында қызмет атқарады, және де тарихшылар, жоғары лауазымды қызметтерді атқарып отыр. Ресми мәліметке сүйенсек, 80 жылдың ішінде университет қабырғасынан 50 мыңнан астам адам түлеп ұшқан. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.